Бұл неге ашылмай тұр? Ашыл, братуха, ашыл, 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 ашыл. Неге бұл ашылмай тұр? Не, мен өлдім ба? Неге мен өлдім? Неге басқа емес? Не, жоқ, жоқ. Ой, бұл жабық екен ғой. Жай ғана қашан ашылады? О, ашылды. Сәлем, қайырлы таң. Ей, ей. Не, мен өлдім ба? Неге мен, неге басқа емес? Жоқ. Ай, мен мүсін болып тұрған досым қалай екен? Жақсы. Ой, мүсін болып тұр екен ғой жай ғана. Мен өлген шығармын десем. А, мен жаңа ғана ыдыстан өтіп кеттім ба? Не, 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 жоқ, неге мен өлдім ба? Неге басқа емес? Неге мен? Голограмма кешкі таңғы 6-да. Ой, ол жай ғана голограмма екен ғой. Не, анау мен ғой. Неге мен өлдім? Жоқ, неге мен өлдім? Жоқ. А, а, ой, мен інім екен ғой. Ол туылғаннан бері қара түтігі бар. А, ойбай! Ой, ол шай ғана, шаң екен ғой. Сүртіп қоймайсыңдар ма терісін? Ойбай, әке, ол шынымен өлдім деп ойлай ма? Солай, балам. Видеоны аударып тұрыстаған мен, Рой Кейзе. Каналға лайк басып, каналға жазылып кетіңіздер. Ал, қош.